армысыз қадірмен көрермен, эфирде сана бағдарламасы. Бүгінгі тақырымыз жасыл энергетика. Талқымызды бастамас бұрын студия қонақтарымен таныстыра кетейін. Әділбек Тәжібаев, Омай R&D орталығының жетекшісі. Арман Телев, электроэнергетиктер ассоциациясының басқарма басшысы. Елдос Абақанов, электроэнергетикасын дамыту және энергия үнемдеу институты акционерлік қоғамының басқарма төрағасының орынбасары. Мұхтар Аманбайұлы, жасыл экономиканы және G-Global-ды дамыту коалициясының жоба менеджері. Қош келдіңіздер. Енді көрермендерімізге түсінікті болу үшін жасыл энергетика ұғымын аша кетсек. Ол нені білдіреді? Ол қандай ұғым? Және оның ішіне біз нені қосамыз? Енді рұқсат болса бастайын. Әрине, бүгінгі күнде әлемдік трендті қарасақ та, мысалы, климаттық саясаттың ілгерілену мен дамуына қарағанда декарбонизация деген түсінік қалыптасып келе жатыр. Біздің қоғамда да, әлемдік көптеген мемлекеттерде де. Осы декарбонизация жасау үшін оның бірден-бір жолы ретінде жасыл энергетика дейді, баламалы энергетика дейді, қайта жаңғыратын энергетика дейді. Қысқаша айтқанда, күннің, желдің, судың, яғни ресурстарды қолданбай максималды түрде шығарылатын таза энергияның түрін айтса болады. Жалпы бұл мәселенің енді тенденциясын қарайтын болсақ әлем бойынша, соңғы 10 жылдан астам уақытта өте жағдай күрт өзгерді. Яғни 2010 мен 2020 жылдың арасындағы әлемдік статистикада бір жағынан баламалы энергия, яғни күн станциялары, жел станцияларының салу тенденциясы көбейді. Бүкіл, мысалға, ИРЕНА деген халықаралық ұйым бар. Сол ұйымның мәліметі бойынша 22 жылы салынған бүкіл генерацияның 83% баламалы энергия. Әлем бойынша. Әлем бойынша. Әлем бойынша. Баламалы энергия. Ал енді біздің Қазақстан жөнінде айтатын болсақ, әрине Қазақстанның ішінде де арнайы стратегиялық құжаттарда бұл мәселе ескерілген. Яғни біз 2060 жылға дейін арнайы көміртектік бейтараптылық стратегиясын қабылдаған едік. Сол стратегияға сәйкес біз 2060 жылға қарай, былай қарағанда, көміртекке бейтарап декарбонизацияланған экономиканы қалыптастыру керекпіз. Бұл жұмыс 2009 жылы басталған. Арнайы баламалы энергетиканы қолдау, жаңғырылатын энергетиканы қолдау бойынша заң қабылданды. Содан бері қазіргі күннің өзінде 146-ға жуық баламалы энергия станциялары жасалған. Оның ішінде жел станциялары бар, күн станциялары бар, биогаздық станциялары бар, мини-ГЭС дейді, тағы да басқалары. Енді 23 жылдың қорытындысы бойынша барлық генерацияның 5-9% жасыл энергия қалыптастырып отыр. Яғни былай қарағанда өте үлкен жетістік деп есептейміз. Өйткен президент те ол жөнінде көп айтады, осы тақырыпқа ерекше көңіл бөліп отыр. Жақсы, алып қосарымыз. Тағы қоса кетсек, жалпы бұл қайдан шықты, жалпы осы соған тоқталып өтсек. Қазіргі кезде ғалымдардың зерттеуі бойынша соңғы өндірістің дамуына байланысты температура, жалпы орташа температура жылдық үлесі 1.6 Цельсийға өскен. Яғни бұл жаһандық климаттың өзгеруі, яғни мұздардың еруі, басқа да экожүйенің бұзылуына алып келеді деп. Яғни ол неден өсіп отыр? Ол жаңағы көмір қышқыл газдардың бөлінуіне 75% осы жаңа энергетика саласына және жаңағы осы өндіріске тиесілі. Яғни осы 75%-дың ішіндегі осы энергетика саласы 45% алады екен. Яғни осыны азайту мақсатында жалпы заң қабылданған, жалпы дүниежүзілік. Яғни осы жаңа әріптесіміз айтқандай декарбонизация, яғни көмір қышқыл газының бөлінуін азайту. Яғни осы мақсатта көптеген жолдар бар, жаңағы жасыл энергетикаға көшу немесе баламалы энергетикаға көшу деп айтып отыр. Яғни осының барлығы, осының жаңағы себеп салдары қазір сол бойынша 2050-ге шейін үлкен дүниежүзілік бір қабылданған жоспар, сол жоспар бойынша Қазақстанда барлық елдерде осымен жұмыс жүріп келе жатыр. Қысқаша айтатын болсақ, яғни бұл жердің дамуында, яғни қандай технологиялар бар, яғни қандай жаңалықтар бар, оны айта жатырмыз. Сарбамыз. Жалпы енді альтернативный энергетика деген нәрсе, ол мынадан басталған ғой, кезінде анау санкциялар басталды ғой, араб мемлекеттерінің мұнай сатпаймыз деген нәрселер басталған кезде ол уже альтернативный энергетиканың көздерін іздей бастады.
ол экология как бы екінші планда тұрған кез болған. 70-80 жылдар болған нәрселер ғой ол, иә, сол кезде. Ал экологиялық мәселе уже бергілгенде мына соңғы 30 жылдары қатты көтеріліп бара тұр да, енді температура көз. Оны қазір даже өзімізде біз қазір сезініп жатырмыз. Мысалы, қазіргі су тасқыны ол да соның бір дәлелі. Мысалы, бұрын түнде су қататын болса, түнде суық болып. Түнде ерімей аяз суды сорып алатын болады. Қазір күндізді түнде де ериді да. Оның зардабын біз уже сезіп жатырмыз. Ол бір. Екінші, қазір экономикалық зардабын да сеземіз оның. Себебі оған карбонный налог деген бар қазір. Сол салықты салайын деп жатыр да. Сол үшін ол жерде уже енді андай альтернативный энергетик емес, а жасыл энергетика деп оның ішіне уже атомды да қосып қойған, тағы сол сияқты, мысалы газды да қосып қойған, мысалы как переходный. Аралық. Келесі этапқа өтетін энергетика көзі деп қосып қойған ғой жасылға. Енді ол жаңағыдай возобновляемыйға жатпайды, ол да қалпына келмейді. Иә, қалпына келмейтін, бірақ ол уже жасыл энергетикаға жатады. Қоршаған ортаға әсер етеді. Бірақ экологиялық зияны төмен болғаннан кейін соларды қолданып жатыр да. Енді мысалы қазірден карбонный налог салық салған кезде бізде көп мысалы әлі баяғы көмірмен сонымен қолданып жатыр ғой. Сондықтан бізге қазір тез өту керек та, солардың барлығын пайдалану керек та. Тек қана бір ғана жаңағыдай жел, я болмаса күн жел деп өйтіп таңдап отырмайтын. Иә, отырмау керек. Разнообразие бүкіл жағын қолдану керек та негізі. Жақсы. Құтарымызды ұстаймыз. Иә, мен қосарым бұл жерде айтып өткендей, климаттық саясаттың қазіргі кездегі дамуы және ілгерілеуі әсерінен осы жасыл экономикада, жасыл энергетика көздері де дамып келе жатыр. Енді бұл жерде түсінетін екі жағдайды атап өту керек. Біріншіден ол экологиялық зардап азырақ, яғни ол жасыл энергетика көздері, бұл традиционный дейміз орысша, немесе дәстүрлі энергетика көздерінен экологиялық зардап азырақ болып табылатын энергия көздері, және атап өткен су, жел, күн энергетикасы. Және екіншісі, ол бұл энергетика көздері сарқылмайтын, яғни ол өз өзіне қалпына келе алатын энергетика көздері деп атауға да болады. Болу керек. Тағы бір рұқсат болса қосып кетейін. Тарих үңілік. Тарихта қарайтын болсақ, мысалға табиғаттың байлығын, желдің энергиясын, күннің энергиясын көнеде де адамдар көп қолданған. 20-шы ғасырға дейін жаңағы әлемдегі материктердің арасындағы үлкен саяхаттардың барлығы арнайы желдің күшімен, желдің механикалық энергиясын қолдана отырып бір материктен екінші материктерге барып, Америка ашылды, басқа да мемлекеттер ашылды. Ал енді энергия көзі ретінде қарайтын болсақ, 20-шы жылдың ғасырдың басында өте көп электр энергиясымен, электрдің қозғалтқышымен жұмыс істейтін көліктер де көп болған 20-шы ғасырдың басында. Мұнай келгенше дейін, мұнайдың дәуірі басталғанша дейін. Мен осы тарихи құжаттарды қарайтын болсаңыздар, ең үлкен жел станциясы 1941 жылға қателеспесем салынған ақшта. Оның қуаттылығы 1 гигаватттан. Жаңағындай көлемінде болған, ол өте үлкен мықты станция болған. Енді қазір әлем бойынша қарасақ, әрине баламалы энергетиканы дамытқанда бірнеше жаңағындай рисктер бар. Сол рисктердің көбісі ол тікелей қауіп қатерлі технология мен инновацияға тікелей байланысты. Бірінші салынған станциялардың КПД-сын қарайтын болсақ, ол пайдалы энергияны шығару мүмкіндігі ол 14% көлемінде болған, 13% болған. Қазір енді 17%-ға дейін жеткізді күн панельдерді нақты айтатын болсақ. Өте аз емес пе? Ол өте аз шынымен. Бірақ қазір зерттеулер бар 30-35%-ға дейін жеткізу бойынша. Енді күн панельдері болсын, жел генераторлары болсын, оны шығарғанда қазір көп ең басты талаптардың бірі генерацияның аккумуляциясы, яғни оны сақтау жүйелерін қалыптастыру. Әлемде қазір электромобильдер көп дамып жатыр. Оның барлығында аккумуляторлар орнатылған. Ионды литий. Ол көбісі ион литийлік аккумуляторлар. Бірақ қазір альтернативті түрлері де қалыптасты. Мысалы, қазір бір үлкен Астана қаласында көрме болды. Сонда бір ірі шетелдік компания, мысалы,
натрий сералық аккумуляторлар шығарған. Ол экологиялық аккумулятор, оны жаңағындай қайта өңдеп, оны қолдануға тиімді, оны қолдану кезегі 20-25 жыл деп келтіреді. Ал енді осы баламалы энергетиканы көп жағдайда біз үлкен энергетиканы айтамыз, бірақ кіші, яғни мала масштабын дейді орысша айтқанда, сол бойынша көп жағдайда әңгіме қозғалмайды. Бірақ бұның потенциалы өте жоғары. Жаңа біз Германияны айтамыз, тәжірибе ретінде. Германияда 50%-ға жуық шығарылып жатқан бүкіл энергияның көбісі ол шатырда тұрған күн панельдері, үйлерде тұрған 30-32 киловаттан кішігірім станцияларды айтады. Бізде де Қазақстанда да ондай потенциал көп. Күн бойынша енді біздің осы бүгінгі бағдарламаның өзі көбінесе азаматтарға жеткізу түсіндіру білу керек қой. Сол жер планетасына күннен түскен бір күндік энергияның қуаттылығы, егер біз оны тиімді қолдана алатын болсақ, 100% егер алсақ дейсіз ба? 100% егер алсақ, ол қазақ әлемдегі бүкіл бір жылдық тұтыну деңгейдегі энергияны қамтамасыз етуге болатын еді. Бірақ оны сақтай алмаймыз да ғой, иә? Оны сақтай алмаймыз. Оған әл технология, инновация дамыту керек. Жасыл энергетика немесе балама дейміз бе, таза энергия дейміз бе, дамытуда қандай қазір негізгі мәселелер бар? Батарея сақтаудан басқа, сосын енді күндікін игеруден басқа қандай технологиялық шектеулер бар? Осы туралы айта кетейік. Жалпы қазір балама деп айтып жатырмыз, бірақ оған біз толық оған өтіп кете алмаймыз. Өйткені көптеген шектеулер бар. Яғни қазір біздің осы жалпы жүйемізде тұрған станциялардың өзін жаңағыдай балансқа есептеген кезде ол нөл деп есептейді. Өйткені керек кезінде жаңағыдай пиковый жағдайда ол болмай қалу мүмкіндігі бар. Мысалы кешқұрым күн жоқ мысалы. Енді қазірден бастап жаңа стандарттар қалыптастырып жатыр. Яғни күн энергиясына сол жаңағыдай қуаттың 50%-ын жаңағыдай накопительдермен, жинақтаулармен қамтамасыз ету керек. Жаңа күн энергиясын 4 сағат, жел энергиясын 2 сағат дегенде. Бұндай стандарттар енгізіліп отыр. Яғни сондай станциялардың жанында үлкен-үлкен накопительдер тұратын болады. Яғни ол жалпы күн энергиясының, жел энергиясының тағы бір шектеуі ол жаңағыдай ауа райының байланысты, тығыз байланысты. Жаңағыдай оның ресурстарының ескіруіне байланысты. Мысалы, биыл беріп тұрған қуаттылықты ол 4-5 жылдан кейін бере алмайды. Яғни біз оны әрдайым жаңағыдай сол ауданын ұлғайтып, жаңа панельдер қойып, сол бір мощность алу үшін үлкейтіп отыруымыз керек. Яғни жел бойынша да сондай. Қазіргі оның турбиналарының эффективінсі ол ресурсы, яғни ескіріп, азая береді. Сол себептен қазіргі негізгі бағыттар, яғни ғылыми зерттеулер осы күн энергиясының панельдерін, яғни турбиналардың жаңағыдай әсер эффективінсін арттыруға бағытталып отыр, тиімділігін. Яғни ол үшін жаңағыдай қойылатын материалдың жаңа түрлерін қалыптастыру, яғни жаңағыдай Елдосымыз айтқандай жаңа күнді көбіректі алу деген секілді тиімділігін арттыру ғой. Тиімділігін арттыру, сақтау білу. Күн түсіп тұр ғой, енді оны жаңағыдай тиімді пайдалану үшін, яғни панельдің өзінде жасалған материалдарының соны дұрыстау арқылы, жетілдіру арқылы, яғни мүмкіндігін көбейту. Яғни осындай көптеген оның өзінің алдыға қойған мақсаттары бар, яғни бірақ ол енді болашақта жақсы перспективасы, яғни оны көбірек алатын болсақ пайдасы көп. Бірақ енді қазіргі кезде тек соған сеніп, мына өзіміздің жаңағыдай дәстүрлі энергетиканы да дамытпай қалмауымыз керек. Яғни оны да біз дамытуымыз керек. Дәстүрлі деген жаңағы жылу электр станциялары, иә? Көмірмен жағатын. Енді ол бойынша мен әріптестеріммен келісе алмаймын. Өйткені көмір энергиясы бізде Қазақстанда 70% бүкіл энергия көмірден шығарылып тұр. Бірақ ол станциялардың эксплуатациялық кезеңін қарайтын болсақ, кейбір 60-шы жылдан бастап жұмыс істеп жатқан станцияларымыз барды. Оның барлығын бірте-бірте эксплуатациядан шығарып, генерацияның басқа да түрлерін ойластыру керек. Мысалы, мүмкін жаңағындай көмірмен емес, өйткені ТЭЦ-тің ерекшелігі, Қазақстанның энергетикасының ерекшелігі, біздің бүкіл энергетика орталықтандырылған жылуға қатысты. Ал Еуропа мемлекеттерін қарасаңыздар, олар мини-котельнилар, кіші котельнилар салыпсаған, децентрализация жасапсаған. Мұнда енді біздің ТЭЦ-тарға менің ойымша көбінесе тоққа емес, жаңа жылуға қатысты мәселелер көп болуы мүмкін. Өйткені үлкен қалалардың барлығы жылумен қамтамасыз етіледі. Үлкен қалалардағы негізгі экологиялық мәселе жаңа ТЭЦ-тан шығып жатқан эмиссияның көлемі деп айтса да болады. Арман, біздің ойыңыз қалай? Енді бізде қатар дамыту деген ой болып тұр ғой. Енді технология дами береді жасыл энергетикада. Мен барлығын дамуын қолдаймын да. Себебі қазір
өте тиімді көмір жағудың да пештері ойланып табылып жатыр. Ғылым ол жақта да жұмыс істеп жатыр. Фильтрация жағынан да өте қатты жұмыс істеп жатыр. Сондықтан ол тек қана бір жақты болу дұрыс емес. Сосын ойыңызды толықтыра кетейін. Жаңағы баламалы жаңа тоқ көздерін деп айтып отырмыз ғой. Оны басқаруға қиын. Күрделірек дейсіз. Иә, сосын бізде мынандай нәрсе бар. Сіздің сөзіңізге де қосыла кетейін де, малая генерация дейін. Иә, кіші көлемде. Кіші көлемде генерацияны бізде былай үлкен болу керек, бір үлкен станция, сол бүкіл тоқты беру керек, жоғарыдан төменге қарай басқарылу керек деген әбден сіңіп кеткен де. Ол үшін бүкіл энергия жүйесін өзгерту керек секілді ғой. Иә, сондықтан бізге жан жақты да даму керек, ар жақты да даму. Малая генерация ол енді басқару жағынан қиындау болғанмен, оған қазір мысалы IT технологияларды қолдану керек та. Қосымша мысалы адам мен емес, анау IT өзі. Алгоритмдер менше қазір күшейтетін сияқты, өзгеріп бит автоматты басқарып отыратын. Иә. Қазір енді жасанды интеллект бар, соның бәрін болжап, алдын ала жаңалдағы соның жаңа диспетчердің жұмысын оңтайландыратын жаңа бағдарламалар бар. Оның бәрі барлығы бірге дамиды. Яғни біз енді анау общий жаңа баланс сақтау үшін, яғни енді күн ауа райында біле алмауымыз мүмкін, бірақ болжай аламыз. Оған бізде арнайы жобалар жасағанбыз, яғни ауа райын болжау бойынша жалпы мына ветроэлектростанциялардың тиімділігін арттыру бойынша арнайы жобаларымыз бар. Яғни солардың бәрін енгізу арқылы біз жаңадегі бір жетістікке жетеміз. Одан кейін жаңа сіздің сөзіңізге қосыла кетейін. Яғни қазір бізге жалпы осы эксплуатацияда қолданылатын стандарттар, яғни ескі стандарттар бойынша соны жаңартуымыз керек. Яғни ол жерде мысалы біз кіші 16 киловольттық трансформаторларда мысалы басқару жүйесі жаңалдай автоматтандырылмаған, яғни переключатель без возбуждения дейді, ол жерде жаңа өшіріп қайтадан қосу керек бала жүйесін ауыстыру үшін. Яғни енді оны бізге сетке қосқан кезде, уже баламаны желіге қосқан кезде, біз оны автоматтандырып, әртүрлі жаңа положениеге ауыстырып, біз оны реттеп отырсақ, тиімді басқарамыз. Яғни осы жақ бойынша да біз өзіміздің стандарттарымыз қарастырсақ болады. Яғни бұл қазір Европада жаңағыдай қазір қатты дамып жатыр. Біз соларға арнап жасап жатқан құралдарымыз бар. Яғни олар жаңағыдай әркім өзінің үйіне қойып, артығын сетке сатқан кезде, яғни жаңа орталық жүйеге сатқан кезде соны жаңалдегі Германиядағы да иә бүтіп панельді шатырлар иә үйінде қолданады артығын жаңалдегі басқаларға береді. Яғни сол кезде жаңалдегі дұрыс басқару үшін әртүрлі жаңалдегі положениелерге өзгертіп реттеп тұратын жаңа құралдар жасалды. Осы жақында ғана заң қабылданды. Кіші жаңағындай виені баламалы энергияны қолдау бойынша арнайы заң қабылданды. Соған сәйкес арнайы термин шықты, яғни мала масштабный вия дейді, 200 киловаттқа дейінгі установкалардың барлығын мала масштабный құрылғыларды мала масштабный деп шығарды. Яғни онда жұмыс принципі қандай? Азамат 200 киловаттқа дейін орнатылады. Мысалы кейбір үйлерде 10 киловатт бұл. Мысалы орта есеппен бір үйдегі тұтынатын энергияның деңгейі қуаттылығы жер үйде айтатын болсақ 10-15 киловатт мүмкін. Бір отбасқа бір үйге. Бір күнге. Да, 10-15 киловатт керек. Егер азамат өзінің қаржысына 30 киловатт салса, одан артық энергия шығып жатса, ол артық энергияны орталықтандырылған жүйеге сатылады. Мен әріптестеріммен келісемін, бұл энергияның негізгі проблемаларының бірі оны тиімді басқара білу. Өйткені бізде мысал ретінде бір аймақта тоқ жетіспей қалуы мүмкін. Оны басқа аймақтан алып келуі мүмкін. Мысалы, оңтүстікте тоқ жетіспесе, солтүстіктен алып келеді. Оны жеткізгенше қаншама энергияны біз жоғалтамыз орта жолда. Ол тиімсіз басқару болып есептеледі. Сол себептен жаңағы осы соңғы энергетика министрлігінің жоспары бойынша елімізде арнайы энергияны сақтау жүйелерін қалыптастыруды жоспарлап отыр. Яғни мысалға ол солтүстікте өзінің арнайы энергияны үлкен жаңа трансформаторлардың қасында, подстанциялардың қасында арнайы сақтау жүйесі болады. Солтүстікте болу керек. Өткен күндіз ол энергияны сақтай білу керек. Түнде жаңа пик уақытында кешке қарай сол ең бастысы солтүстіктен тасымай, сол оңтүстікте орналасқан жаңа сақтау жүйесінен тез арада жеткізуге болады. Жақсы. Тамырза, қосарыңыз? Иә, бұл жерде айтып өтетін тағы да әріптестермен келсем, басқару жүйесіндегі тиімділік. Оған қоса менің ойымша бұл жерде кадр тапшылығы, білікті мамандардың аздығы деп ойлаймын. Себебі
және айтып отырмыз, технологиялық дамыту болып жатыр. Жалпы энергетик мамандардың ба, әлде осы жасыл немесе баламалы энергетиканы білетін энергетиктер ма? Меніңше баламалы энергетикада саласындағы арнайы мамандар. Арнайы мамандар, иә. Яғни белгілі бір бөліктегі адамдардың аздығы деп ойлаймын. Сонымен қоса жаңа айтып өткендей, әрбір аймақтың жеке басқару тиімділігі болу керек сияқты. Және Германия мысалға айтып өттіңіздер, жақында барып келгенде сол жерде көп болды негізінде. Ветряные жел энергия станциялары әрбір аймақтың барған кезде белгілі бір масштабтағы ірі-ірі бөліктері тұрды. Яғни бұл дегеніміз әрбір аймақ жеке өзі энергия басқару. Децентрализация бағын айтты. Yeah. Германиямен салыстыруға келмейді. Ол жақта тоқтың өзі қымбат та. Екі бөлмелі пәтердің өзі кішкентай емес па? Аумағы бойынша да. Енді аумағы бойынша. Мұнда жаңағы дұрыс айтып отыр. Географиялық шектеулер бар. Мәселе тарифта. Иә, бізде тариф төмендеу. Германияда ол кішкене жоғары электр энергетикасы. Ол жақта мысалы бір бөлмелі пәтердің өзі $200 төлейді айына. Бір бөлмелі, иә. Тек қана тоққа, иә, электр энергиясына, жарыққа ғана. Соның өзінде 25-40 ваттық электр лампочкалар тұрады. Үнемдеуші. Өзің көрдің, иә. Кастингтің көзінде зулайды да, мысалы қонақ үйдің өзіне барған кезде дәл солай болды да. Қарасың, таң қаласың, бізде жарқырап, бүкілі жарқырап тұрады ғой. Ол жақтар кәдімгідей сөндіріп. Германия мысалын жай айтып кеттік. Ал әлемде осындай жасыл энергетиканы сәтті дамытып отқан қандай кейстер бар тағы? Қай елдер талқылап көре аламыз? Лидер бүгінгі күнде Қытай. Қытай. Қытайда мегаватттық, гигаватттық факториялар бар, зауыттар бар. Ол жақта мысалы әлем бойынша ең баламалы энергияны көп дамытып отқан, көп станциялар құрып жатқан ол Қытай мемлекеті. Қытайдың технологиясы дамып келе жатыр. Қазір сол біздің Қазақстанға да көптеген қытайлық инвесторлар да келіп жатыр. Көп әрине бізде мынандай бір мәселе болған уақытында Астанада, басқа да қалаларда толық жүйелі цикл салады жаңағы күн панельдердің станциясын. Күн панельдерінің Кремнийді де осы жақта шығарды, Астанада оның сборкасын да жасады, Астана Солар деген арнайы компания да салынды. Бірақ ондағы негізгі қателік, мен ойымша, ол соңында банкротқа ұшырады ғой. Ол бәсеке қабілетсіздігі болды сол компанияның, сол шығарып жатқан технологияның. Ол құрылыс басталғанмен, жоба іске асқанмен, оның нарыққа шыққан уақытындағы, нарыққа шыққан уақытта нақты сол технология ескіріп қалды. Бізде Қазақстанның енді потенциалын ескере отырып, менің жеке ойым, біз тек жаңағындай күн панельдерін шығаруға асықпау керек. Біз керісінше сол күн панельдеріне қосымша құрылғылар өте көп. Соны шығару бойынша өндірісті дамытуға болады. Бөлшектер өте көп. Бұл бөлшектерді шығаруға біздегі потенциал өте көп. Екінші мәселе жел генераторлар. Уақытында олар шығару өте қиын болған. Басында ол ағаштан болды. Одан кейін темірден жасады. Ағаштан болса ол табиғи факторларға әлсіз, шіріп кетеді. Темірге барсақ, онда коррозия пайда болады деген секілді. Соңғы жылдары композиттік материалдар көп шығара бастады. Әртүрлі композиттік материалдан үлкен-үлкен жаңа лопастит, айналу құрылғысы өте көп. Өте үлкен құрылғылар, иә. Мен уақытында біз Германияға барып, осы тақырып бойынша арнайы жаңағы тәжірибе алмасып барғанда көрген Германиядағы ірі компаниялар тек Германияда жаңағы жел станциясының негізгі миын құрастырды. Негізгі конструкция жаңағы басқару жүйелерін Германия жасайды. Лопаститтарды Бразилиядан тасиды екен. И жаңағы бір жел станциясын, генераторын құрастыру үшін әлемнің әртүрлі бөлігінен, әртүрлі зауыттардан жинап бөлшектеу, әлем бойынша. Сосын бір жерге алып келеді. Бізде осы Қазақстан ретінде осы жүйеге осы жүйеде өз орнымызды тауып, бізде бір бөлшектерді шығаруға мүмкіндік бар еді. Негізі жақсы айтып қалдыңыздар, мысалы Германиядан жеке компанияның мысалы. Осы жасыл энергетика көшу немесе жасыл экономикаға көшуде жеке компаниялардың рөлі қандай? Энергетика саласына келсек, біздің Қазақстанда ол өте андай социальный әлеуметтік маңызы бар сала болып саналады. Яғни ол сол себептен біз ана тарифтерді белгілі бір деңгейде ұстап тұрамыз. Яғни сол себептен қатты былай толықтай жаңартып модернизация жасау қиындау болады, өйткені ол жерде бір инвесторлардың қатты пайдасы аз болуы мүмкін. Бірақ мына баламалы энергиясы көздерін ашып
мемлекет алу арқылы көптеген инвесторлар кеп бізге жаңа электр станцияларын соғып отыр. Әр түрлі жаңа күн, жел электр станциялары. Яғни осы жерде жеке жаңа кәсіпорындардың дамуы, яғни перспективасы соны соған бұйымдар шығару. Яғни осы жерде болғандықтан бізде как локализациясын арттыру керек. Яғни осы жерде отандық өнімдер шығаратын зауыттар көп. Яғни сол жерлерге жаңа бірігіп сол жерден өнім шығару керек. Яғни көптеген бұйымдарын осы жерде жасауға болады. Немесе сервистік қызмет көрсету. Немесе сервистік қызмет жасау керек. Немесе жаңа соның біз ғылыми орталық болғаннан кейін осы бағытты зерттейміз. Яғни осы жерде жаңа өнімдердің түрлерін соның жаңа модернизация жасап, сондай жобалар жасап енгіземіз. Яғни осы жердегі біздің жаңа негізгі потенциалымыз осы болып табылады деп ойлаймын. Яғни осы бағытта. Жақсы. Жалпы жеке компаниялар жасау керек қой оның барлығы. Бұл жерде ең бастысы правила игры дейді ғой, заң ойын ережесі. Иә, ойын ережесі заң дұрыс болу керек та, болды. Заң ортақ болса, бәрібір ол мемлекеттік компания істей ма, жеке компания істей ма, бірдей болу керек та. Сол кезде ол дамиды. Қазір біз ненің арқасында оны дамытып отырмыз, қазір айтып отырмыз, мысалы 6 гигаватқа дейін жеткізіп жатырмыз деп. Бірақ ол 10 жылға үкіметтің салықтан босатылады. 30%-ға дейін темірінің ақшасын субсидия үкімет береді. Бүкіл таможня, бүкіл жағынан тегін. Соның арқасында ғана кіріп отыр да. Индустриядан. Әйтпесе оны кәдімгідей ортақ ережемен кіргізу мүмкін емес. Жасыл энергетика ол. Енді сондай ол қымбаттау. Енді қолдау керек болып тұр сала. Қолдау керек болып. Ол әлем бойынша тәжірибе солай да. Қолдаумен кіріп, дамып, басында тиімсіз болады да. Енді жаймен жылдар өткен сайын, ғылым дамыған сайын пайдалы әсер коэффициенті де жоғары болып келе жатыр да. Енді тиімді болып келе жатыр да. Мен сол кезде зауыт құрылысы басталған кезде ойладым, мынаны ерте бастап қойды, бір 10 жылдан кейін бастағанда ғой деп ойладым да. Әлі ерте дедім да, потому что жалпы пайдалы әсер коэффициенті өте төмен болды. Оны жобалап іске асырғанша дейін уже технология қатты қашты. Сосын бұл жерде өте тез өзгеруге бейім болу керекпіз да. Қателеспесем, қаржысы көп, мысалға Илон Масктың компаниясы, Solar City, қателеспесем. Оның өзі әлі пайдаға шыққан жоқ, былай қарасаң. Нарықта жұмыс істеп жүр бизнес ретінде, бірақ көп ақшаны әлі де SpaceX басқа нелерді алып отырады. Қазақстан тәжірибесін айтайын. 2014 жылы Қазақстанда инвесторлар тарту мақсатында шығарылған энергияны бекітілген тариф бойынша сатып алынды. Ол 30, 32, 33 теңге әртүрлі болды энергияның түріне байланысты. Сонда баз инвесторлар келді, өйткені ол ақша жағынан өте тиімді болды. Яғни инвестор келеді, өз ақшасын салады. Мемлекет онымен жаңағындай арнайы келісімшартқа отырып, оның 15 жылдың ішінде ақшасын қайтара алады. Мүмкін ол одан ерте қайтарады, бірақ тариф өте қызық болды. Бірақ бұл жағдайда әлемде де әртүрлі жаңағы тәжірибе болды да, Германияда бір жақсы тәжірибе болды. Электронды торги дейді, сондай бір механизм болды. Сауда, электрондық сауда арқылы. Яғни кім төмен баға береді тарифқа, сол отады дегенде. Қазақстанда 2018 жылы енгізді соны. Әлі қызмет етіп жатыр ол. Ол жыл сайын істеп жатыр. Оның механизмі өте қарапайым. Яғни әр аймақ өзінің табиғи потенциалына байланысты кейбір жерлерде биоэнергия, кейбір жерде жел энергиясы, күн энергиясы аукцион ұйымдастырылады. Аукционда айтылады, мысалға, бізге қазір оңтүстік аймақта 1 гигаватқа немесе 500 мегаватқа жаңа бос қуаттылық бар. Инвесторлық айтылады, мынандай мемлекет өз тарапынан жерді қамтамасыз етеді, желілерді қамтамасыз етеді, жерді тегін береді. Ал инвестор аукционға қатысады. Қай инвестор 1 киловаттқа төмен баға береді, сол ұтады. Қазір соңғы аукциондардың нәтижелері бойынша 10-12 теңге, 14 теңгеге дейін түсті. 14-ші жылы біз 30 теңгеден алсақ, қазір 12-14 теңгеге дейін түсті. Бұл енді әлемдік тәжірибемен салыстыратын болсақ, әлемде 4 центтің тұсында баламалы энергияның құны. Бізде енді 2 центтен кішкене ғана көп болып тұр. Яғни инвесторларға бұндай бағамен де жұмыс істеу тиімді болып тұр. Бірақ та жаңа басында айтқандай, қазір талап күшейіп жатыр. Бұған дейін жаңағы энергияны сақтау жүйесіне қатысты талап болмаған еді. Қазір енгізіп жатыр. Мүмкін тариф тағы да көбейеді. Бірақ жалпы тренд ол бағаның төмендеуіне келіп жатыр. Өйткені жалпы жетеді ғой, өте арзан болады деп. Аккумуляторлардың өздері, аккумуляторлардың технологиясына тікелей байланысты ғой. Аккумуляторлардың технологиясы әлем бойынша электромобильдердің
дамуының арқасында бұл электромобильдердің мысалы соңғы 2 жылда өте қатты дамып кетті. Әлемдегі BYD басқа да үлкен-үлкен Қытай компаниялары бірінші орынға Tesla-ны асып кетті шығарып жатқан көлем бойынша. Негізі жасыл энергетиканың бір аргумент ретінде айтатын ғой, қазір қымбат болғанмен де, бірақ түбіне келген кезде ол арзан болады деп басқаларына қарағанда дейді. Динамика көрсетіп тұр, арзан болады. Мысалы жаңа қоса кетсем, накопитель деген нәрсені қосып жатыр ғой. Жинақтаушы еді. Иә. Сол жинақтау жүйелері ол да дамып жатыр қазір. Мысалы бұрын тек қана жаңағыдай батарея болатын болса, қазір гравитационный накопительдер уже жұмыс істеп жатыр да. Синхронды двигательдер арқылы кәдімгі жинақтап жасауға болады. Бізде қаншама шахталар бос тұр, соны пайдалануға болады накопитель ретінде. Оған арнайы қазір енді заңдар қабылданайын деп жатыр, қазір қарастырылып жатыр. Ол жағынан біз енді пісіп келе жатырмыз. Біз енді энергия өндіретін компаниялар емес, энергияны қабылдаушы бизнес ретінде ойлап көретін болсақ. Осы жерде мен олардың қадамдары қандай болу керек, қай бағытта қозғалу керек? Меніңше осы жерде және біз көп талқылаған түс ол энергия шығару компаниялар дедік, иә, мысалы энергия шетелден келетін инвесторлар немесе биік ірі компаниялар, бірақ та осы ірі компаниялар мысалы энергия көп тұтынғандықтан мүмкін олар тұтынушы ретінде жақсы қаражатқа ие болар шығар. Қазір айтып отырмыз, энергия көздерінің арасында көптеген сұраныс бар, иә. Осы сұранысты бәлкім ағылшынша сөз incentives дейді, қолдау бір неге қолдау итермелеу ғой. Иә. Итермелеу арқылы егер де ол белгілі бір сұранысқа ие болса, бәлкім баламалы энергия көздері де немесе осы жасыл энергетика даму ілгерілеу болар шығар деп ойлап отырмын. Жеке секторға мен толығымен Мұхтарды қолдаймын, өйткені қараңыз, қазір уақытында біз бірнеше көптеген жобаларды іске асырдық та, біз бұған дейін үлкен энергетика жөнінде айттық. Кіші энергетиканың потенциалы өте үлкен Қазақстан аумағында. Бізде уақытында біз ең энерготиімді ғимарат деген конкурс ұйымдастырған едім Қазақстанда. Көптеген компаниялар қатысты, сонда көргенім Ақтөбеде жаңа күн панельдерімен жұмыс істейтін моншаны көрдім бірінші рет. Толығымен күн панельдерімен жұмыс істейтін монша. Ол енді моншадан былай қарасаңыз, оған энергия көп керек қой. Ауылды алыс-алыс жерлерде адамдар 5 киловаттық, 10 киловаттық станциялар өте көп орнатқан. Оның ревизиясын ешкім бүгін жасаған жоқ. Бізде тек қана 100 киловаттан жоғарғы станциялардың санын біледі де. Ал кішкентай станция қаншалықты көп, қаншалықты оны қолданып жатыр. Қазір тиім салынбайды ғой, өзіңіз станция бірін салып алсаңыз. Тиім жоқ, тиім жоқ. Керісінше адам орнатып артығы болса сата алады. Уақытында біз кейбір жаңағыдай пилоттық жоба ретінде бір мектептерде де күн жаңағыдай коллекторларын орнатып көргенбіз. Күн станциясы емес, коллекторын. Ауыл жерлердің негізгі проблемасы ыстық су жоқ. Қысты күні котельный жұмыс істесе болуы мүмкін, жазды күні ыстық су мүлдем жоқ. Ал күн коллекторларын қойса, азаматтардың жаңағындай жағдайларын жақсартуға, мектептері сапасын, өмірінің сапасын арттыруға тікелей өзінің көмегін етеді де. Өйткені мектептер, больницалар ауыл жерлерде орналасқан, жылу орталықтандырылған жылу жүйесіне қосылмаған сондай объектілерге осындай технологияларды орнату керек. Бизнес осы тараптан азаматтармен жұмыс істесе, менің ойымша азаматтар тарапынан да қызығушылық жоғарылайды. Жақсы болады деп ойлайсыз. Әлібек мырза, қосқыңыз келіп отыр ғой деймін, пікіріңізді байқап отыр. Иә, жалпы осы жағында жаңа сұрақ не жағында болды ғой, жалпы пайдаланушылар. Иә. Яғни бізде енді Еуропамен салыстырған кезде сапасы нашарлау, яғни біздің тұтынатын, яғни оған жаңағыдай көбінесе медициналық құралдардың істен шығып кететін жағдайлары кездеседі. Яғни соны реттеу жаңағыдай айналып келген кезде жаңағыдайғы қандай шағын жаңағыдайғы генерацияны қалыптастыруға алып келеді. Бір шешімі бір сол деп ойлаймын. Сол себептен осы бағытта, яғни барлығын бірге дамытқан дұрыс деп ойлаймын. Қазір бізде жалпы неден туындап отыр, яғни біздің экономикамыз өсіп отыр, яғни осы ары қарай өсу үшін жаңа өндіріс орындары салыну үшін, жаңа кеңею үшін қаламыз. Яғни біз осы қолданып отқан жаңа қуатты тағы 2 есе арттыруымыз керек 10 жылдың ішінде. Яғни біз осыған ұмтылуымыз керек, яғни дефицит бар. Сол дефицитті жабу үшін біз енді осыны салуымыз керек. Яғни осы жерде енді сұрақ туындайды, қалай оны жабамыз? Яғни баламалық энергиямен жабамыз ба, или жаңа дәстүрлі энергияны жаңартамыз ба, или жаңа атом электр станциясын соғамыз ба? Яғни осының барлығы осы мақсатқа жететін құралдар. Яғни біз осы жерде түсінуіміз керек, яғни тек қана біреуін емес, яғни барлығын бірдей дамытқан кезде, яғни сапасы да артады деп ойлаймын.
Яғни ол жерде тек қана бұл комплексный шешім жаңағыдай жалпы кешенді шешім қабылдау керек. Бұны басқару бойынша да, пайдалану бойынша да, бұны салу бойынша да, салған кезде де шетелдің стандарттары емес, мысалы өзіміздің стандарттары болу керек. Яғни өзіміздің өндірістерді дамыту керек осы бағытта. Яғни сол кезде көптеген сұрақтардың шешімі былай кешен түрлі шешіледі деп ойлаймын. Тұтынушы ретінде ең бастысы электр энергиясының сапасы керек та. Сосын екіншісі оның бағасы мәселесі. Сапасы дегенде қалай? Біз мысалы қарапайым адам үшін энергия алдым деген нәрсе де. Оның физикалық параметрлары бар ғой. Қуатының болуы. Иә, мысалы айтайық, сіз қымбат машина сатып алдыңыз, иә? Қымбат көлік. Оған аласыз да 80-ші бензин қоясыз да. Оның моторын бір жарым жылда 298 ғой. Е, бір жарым жылда құртасыз да. Вот мысалы көп адамдар бизнестер қымбат мысалы технологиялар сатып алады. Мысалы прачечная ша, тағы нәрсе ша, қымбат технологиялар сатып алады мысалы. Білмеймін, тіс емдейтін тағы нәрсе. Бірақ ол аппараттар бір жылдан кейін, екі жылдан кейін істен шығып жатыр. Бірақ түсінбейді неден шыққанын сен. Олар бараттан производителлерге тиісті. Иә. Негізі оған қараса, ол қандай токпен пайдаланды, сапасы қандай оның. Ода перенапряжениелер бар ма, скачоктар бар, углс дейік, біраз нәрселер бар, оның физикалық параметрлер бар да. Ол жағын зерттемейді. Бізде сол жағынан енді халыққа енді білім жетіспейді да сол жағынан. Тұтынушы тарапынан сол жағынан шамалы білім керек. Білімдендіру керек. Иә, ол соны түсіну керек, оның сапасы қандай болу керек. Сапасының стандарттары болу керек бізде. Тұтынушы ретінде біз келісімшартқа отырамыз жаңағыдай сол региональный энергетический компаниялармен. Сол кезде келісімшартқа отырған кезде косинус фи деген бар. Яғни соның жаңағыдай қалай келуі бізге ше. Сол жерде ол үлкен андай немен жазып қойған. Түсіну қиын ба адамдарға? Түсіну қиындығында емес, үлкен диапазонда жазып қойған да. Яғни ол сапасыз болса да оған кіруі мүмкін жаңалдегі диапазонның ішінде. Яғни осы біз сол жерді реттесек, сол заңды түрде соны бекітсек, ол әрине ол энергетикалық компаниялар қиын болады. Яғни ол оны сақтау үшін, сапаны арттыру үшін ол бүкіл жаңа паркін обновить ету, жаңарту керек болады, бүкіл жаңалдегі құрылғыларын, сымдарын жаңарту керек болады. Яғни ол үлкен комплексный жұмыс жасау керек болады да, бірақ ол кезде сапасы арттырады. Ал бізге жаңағыдай отырған келісімшартта уже үлкен аралықта жазып қойғанға біз соған келісіп отырмыз. Басқа бізде басқа варианты жоқ. Сол себептен яғни біз соны бергенде алып отырмыз. Яғни ол жерде жаңағыдай басқа құрылғылар, өте нәзік құрылғылар істен шығып, күйіп кетіп жағдайында болады. Сондай жағдайлар көп кездеседі. Ал ірі кәсіпорындар басқаша немен ала ма? Желден тікелей алады дегендей бір нелері бар ма? Енді ірі кәсіпорындар. Ірі кәсіпорындар, яғни оны алған кезде тағы өздері соның сапасын арттыру арқылы жаңағы қосымша құралдар қойып, оны реттеп өздеріне реттеп алады. Көрмесе реттеп алады. Бүгін мысалға біздегі Қазақстандағы электр энергетика жүйесін қарайтын болсақ, бізде біріктірілген оператор бар. Бір оператор, единый оператор дейді. Бүкіл шыққан энергия түрін көмірден болсын, баламалы болсын, бір жерге бәрі біріктіріледі, жинақтайды. Содан кейін орта бағамен тұтынушыларға сатылады. Ол қарапайым азаматтар болсын, ірі кәсіпорындар болсын, әрқайсысының өзінің тарифі бар. Күнделікті жаңағы заем расчет жасалып, ол сатылады. Бірақ ірі кәсіпорындар үлкен-үлкен өздерінің станцияларын салып жатыр. Жаңағы Shell болсын, басқа компаниялар болсын. Қазір басында біз талқылау басталғанда көміртектік салық жөнінде айтқанбыз. Еуропаның көп мемлекеттері 27-28 жылдан бастап осы салықты енгізіп жатыр. Біздің енді әріптестердің есептеуі бойынша мысалы 29-30-ға жуық компания қазіргі күні осы салықтың түріне Еуропаға шығарған товарын шығарғанда осы салықты төлеу мүмкіндігі бар. Осы жағдайда екі жол бар. Ең бірінші жол шығарылып жатқан өнімнің энергия сыйымдылығын, оның ішіндегі көміртек сыйымдылығын төмендету керек. Яғни энергия ол көмірден шықпау керек, баламалы энергиядан шығу керек. Одан бөлек бүкіл процестердің барлығы максималды түрде парниктік газдардың төмендеуіне алып келу керек. Осы жағдайда ғана шығарылған сыртқа экспортқа Еуропаға шығарылған тауардың құны бәсекеге қабілетті болады. Ал егер осы талаптар сәйкес келмейтін болса, әрине біздің
тауар өндірушілерге, ірі компанияларға шетелге тауарын сату қиын болады. Немесе басқа да нарықтар іздеу керек болады. Ол үлкен проблема, ол проблемамен қазір енді үкіметтік деңгейде де айналысып жатыр. Біз әріптестерімізбен бірге арнайы жаңағыдай стратегия қабылданды деп айтып едім ғой басында, сол стратегияның жол картасы жасалып жатыр. 60-қа дейін. 60-қа дейін, соның жол карталары жасалып жатыр бағыт бойынша, оның ішінде өндіріс бағыты да бар. Осындай рисктермен барьерлерді қалай өту керек біз, оған қалай дайындалу керек біз, қазірден бастап жұмысты ілгерілетіп жатыр. Осы туралы жиі айтып жүр, көміртегі ізі дейді ғой енді. Адамның көміртегі ізі дейді, немесе компанияның дейді. Естіп жатамыз мысалға, жаңағы Facebook айтады, мен 2-3 жылда бүкіл серверлерімді жаңағы жасылға айналдырамын, go green жасаймыз бәрін дейді, немесе жаңағы ірі бір кәсіпорындар Еуропадағы. Бірақ сіздің ойларыңызша осы көміртегі салығы немесе көміртегі ізін бақылау деген жүйе қаншалықты мына жасыл энергетиканың несін арттыруы мүмкін, қажеттілігін? Бірақ мысал айтайын, халықаралық энергетика агенттігінің мәліметі бойынша көміртектік сыйымдылықты төмендетудің ең екі үлкен жолы бар. 30-40 пайызы ол энерготиімділік шараларды іске асыру, қалған 30-40 пайызы ол баламалы энергияға көшу. Яғни 80%-дан көбі осы екі инструмент арқылы, екі құрылғы арқылы іске асады деген осы жақын арада сондай мәлімет берген. Жасыл энергетика деген. Оның ішіне атомды кіреді, газды кіреді. Еуропаның өзі заң қабылданды, жасыл энергетика қосып қойған атом энергетикасын және де газбен. Себебі олардың көп станциялары газбен, атоммен жұмыс істейді. Жаңа біз басқа айтқанда, сіз сарқылатын ресурсқа да жатады олар. Енді уранның нелері, таблеткалары. Бірақ ол жасылда жатады. Енді ол мұнда жаңағы парниктік газдар деңгейі төмендеу, сол себепті енді оны жатқызу да мүмкін де шығар. Мен ол Еуропа жөнінде нақты ақпарат өзімде жоқ. Мен білемін, уақытында Корея жасыл өсім концепциясын қабылданған. Концепция зеленого роста деген. Сонда Кореяның 30%-ға жуығы, қателеспесем, атомдық энергетика. Корея оны жасыл энергия ретінде қабылдайды. Қазақстанда ол жатпайды. Сұрағыңыз негізгі, жаңалдегі ол негізгі қозғаушы күші деп ойлаймын, осының дамыту бойынша. Яғни оны әргімді салық жасау, яғни жер қойнауын пайдаланатын кәсіпорындарға жасылды қолдау, яғни сол арқылы бір нелерінен босату деген сияқты бір салықтардан. Яғни ол негізгі күші осының дамуы деп ойлаймын. Яғни бұл ары қарай да дами береді. Ал енді мына жаңалдегі Корея атом электр станциясына келетін болсақ, бұл да жаңалдегі өте күрделі маңызды сұрақтардың бірі. Яғни оның қазір сарқылатын түрі деп айтып отыр. Қазір соңғы шыққан технологиялар бар. Ол қайттан жаңалдегі отынды қайттан пайдалану бойынша сарқылмайтынға да жатқызып жататын кейінгі технологиялармен. Яғни уранның жаңалдегі урандық таблеткалар қайта қолдануға мүмкін. Қайта қолданып, яғни оны сарқылмайтын болып есептеледі да. Яғни ол жерде де қайттан жаңа әріптесіміздің айтқандай маман дайындау, яғни ол жақта мамандарымыздың болуы. Жаңағыдай біз айттық қой, осы энергетика саласының дамуына басқаруға бір маман тапшы деп. Яғни бұл жерде энергетик тапшы немесе басқа саланың маманы емес, бұл жерде жалпы бірігу керек. Мысалы айтишник бөлек, энергетик бөлек емес. Яғни қазір бізге айти мен энергетиканы білетін маман керек. Яғни сондай бірнеше мамандар бірігіп жасайтын жобалар көп. Сол себептен бұл жаңағыдай өте үлкен. Жаңағыдай алдында айтқанымдай кешенді түрде шешімін табу керек мәселелер. Экологи экономистер қосып бірігіп жасау керек та, себебі расында мысалы біз қазір жай сөз деп сияқты болып тұр да бізге, мысалы қосымша салық деп. Ол салық біздің экономиканы кәдімгідей әлсіретеді. Сол үшін жаңағыда жасыл энергетикаға тез өтуіміз керек. Менің қосып өтерім осы жерде. Хамықтарымыз. Иә, көміртегі ізі деп отырсыз ғой жаңа. Бұл климаттық саясаттың негізгі бір бөлігі деп өзім ойлаймын. Себебі айтып отқан негізгі екі фактор бұл баламалы энергия көшу немесе жасыл энергетиканы дамыту, оның ішінде шығатын көмір қышқыл газын азайту. Қарап отырғанымызда қазір климаттық өзгерісте тенденциясы жан жақты талқыланып жатыр. Оның ішіне мысалы сыртқы саясаттағы мемлекеттер көбінесе сол күн тәртібі ретінде өзінің серіктестеріне былай айтқанда таратып жатыр. Соның ішіндегі негізгі осы серіктестіктің құрамы немесе осы халықаралық аренадағы дискуссант болу үшін әрине әрбір мемлекет соған ынталанады. Немесе сол мемлекеттік қатарлағы, немесе сол қажетті жағдайдағы серіктестік, немесе тепе-теңдікті ары қарай ілгерілету үшін әрбір мемлекет сол энергетикаға, немесе сол күн тәртібіне өзі де қосылмақшы болады.
Жақсы. Осында мен енді түсініп тұрғаным, бұл жерде экологиялық мәселелер бар, шынымен де климат, иә, жеріміз өзгеріп жатыр деген бір уайым бүкіл әлемде. Бірақ сонымен қатар экономикалық өсім деген нәрсе бар. Қазір жиі айтып жүр, енді қарсылық ретінде бұл карбон немесе көміртегі ізін тек дамыған елдер көше алады, бірақ дамушы елдерге бұл шектеу болады, керісінше. Себебі олардың жасыл энергетика салатын қосымша инвестициясы жоқ. Оларға әлі күнге дейін көмірге, мазут немесе мұнайдан шыққан өнімдерді өндіріп қана дамыталады дегенде бір идея айтылып жүр. Яғни бір жағынан экономикалық жағы біздің тауарымыздың бағасы өсіп кетеді, бәсекеге сай бола алмай қаламыз, сәйкесінше біз жаңа ұтыламыз деген ой бар дейді. Осы тұрғыдан келген кезде экологиялық және экономикалық былай міндеттерді қалай баланс жасай аламыз, қалай тепе-теңіз ұстай аламыз? Иә, бір мысал ретінде айтсақ, мысал қазір айтап отқандар ол дамыған мемлекеттердің негізгі күн тәртібі деп айттық қой жаңа. Ол осы карбон көміртек ізін азайту. Яғни климат бағдарламасы күн тәртібі өте қарқынды түрде дамып, өте осылай бір жан-жақты талқылауда. Енді бұл жерде негізгі сұрақ меніңше бұл қаншалықты тұрғыда бұл әділетті. Яғни дамыған мемлекеттер дамып алды, яғни өз экономикасын жақсылап көтеріп алды. Бұрынғы баламалы энергияға көшпей тұрып, ол бүкіл шикізатты қолданып, өз жан-жақты тараптағы экономикасын құрап алды. Яғни дамып отыр. Ал бұл тұрғыда және атап өткен дамушы мемлекеттер үшін бұл күн тәртібіне ілесу, бұл өзгеше бір кедергі, немесе өзгеше бір қиыншылықтар тудырады. Ол ең бірінші, және айтып отырсыз, экономикасын өзі ілгерілете ма, немесе дамыта ма, немесе ол экологиялық тұрғысын ойлай ма? Бұл жерде олардың неше түрлі дамыған мемлекеттердің бізге қатысты гранттары да бар. Өте жеңілдетілген кәдімгідей өздерінен де тиімсіз қаражат институттары көп. Бізге сол жағынан білім жетпейді қазір. Тиімдірек қолдану керек дейсіз ғой. Иә, ақпарат жетпейді. Бір мысал келтірейін, әріптестер. Сізден кейін айтамын. Бізде енді қазір сұрақ мынандай болып тұр ғой. Біз өзіміздің қажеттілігіміз бар болашақта. Сол қажеттілікті біз экологияға сондай қылып созып жабамыз ба, или қалай экономический жағынан жабамыз ба деп тұрық қой. Яғни бұл жерде біз негізгі жан жақты дамуымыз керек, бірақ негізгі жаңа экономикалық жағын бірінші қарауымыз керек деп ойлаймын. Яғни бізге қайсы қазір қайсысы тиімдірек қалай өткен, бірақ ара жаңағыдегі соотношениені сақтауымыз керек, арнайы оны бекітіп. Яғни біз тек қана бір жағынан бұл жасыл деген қымбат болып тұр ғой бізге, былайша айтқанда бізге әлем бойынша қымбат болып қымбат әлем бойынша қымбат. Енді экологиямен мен жаңа әріптестермен келісемін, өйткені бізде уақытында, сіздер білесіздер, климаттың өзгеруіне қатыстарына конвенция қабылданған, көмір қышқыл газының көлеміне байланысты не бар, конвенция бар. Жыл сайын КОП деген шара өтеді. Былтыр Дубайда болды, осы жылы Әзербайжанда, оның алдында басқа да мемлекеттерде. Париж климаттық келісім шарты 2015 жылы қабылданғаннан кейін әр мемлекет, барлық мемлекеттер енді оны ратификация жасады. Қазақстанның өзі де 15%-ға төмендетемін деп 30 жылға қарай. Сол Париж келісім шартымен аясында, келісім шарттың аясында арнайы фонд құрылған, қор, халықаралық климаттық қор. Ол климаттық қордың өкілдері Қазақстанға да әрдайым келіп тұрады. Енді бағана Мұхтар Мырза айтпақшы, әділетсіздік бар ма бұндайда? Кейбір дамыған мемлекеттер, дамушы мемлекеттерге бір жаңағы шектеулер қояды дегенде, бұнда да енді талқылауға, бұл жерде де біз мүмкіндікті көре білу керекпіз. Жаңа дұрыс айтып жатыр біздің әріптестеріміз, қаражат, тиімді қаражат беру бойынша механизмдер бар. Халықаралық климаттық қордың өкілдері айтады, бізге жобалар беріңдер, төмен көміртектік жобалар беріңдер, біз ол жобаларды қаржыландыруға дайынбыз, грант беруге дайынбыз, төмен технологиялардың трансфертін қолдауға дайынбыз деген ұсыныстарын айтып отыр. Енді біздің тараптан Қазақстан ретінде осы жерде уақытылы осы мүмкіндікті қолдана біліп, жаңағыдай эксперттерді тарта отырып, мамандарды тарта отырып, сала өкілдерін тарта отырып, осы қаражатты, инвестицияны елімізге алып келіп, елімізде жобалар, бізден енді жобалар дайындалып жатыр, қаржыландыру механизмдері бар. Бірақ белсенділік керек бұл сұрақта. Белсенділік әлі жеткіліксіз деп ойлаймын мен. Келесі мәселе бар, ол жаңағындай бұл проблеманың, бұл кедергінің Қазақстанға немесе басқа дамушы мемлекеттермен салыстырсақ, енді бізде жаңа энергетикалық транзитте осы транзитті жасауға бізде мүмкіндік бар бүгінгі күнде. Біз жаңа традициондық, жаңа дәстүрлі энергетикамыз өте жағдайы нашар, баламалы энергия, жаңа
энергияның түрлерінің енгізу потенциалы жоғары. Сол себепті қазір энергетический транзит дейді, жаңында бір энергиядан екінші энергияға көшу бойынша осы этапты, осы кезеңді біз дұрыс қолдана білу керек. Біз қазір бүкіл энергетик мамандар бар, баламалы энергетикада жұмыс істейтін мамандар бар, экономистер бар, қаржыгерлер бар. Мүмкін алдағы уақытта Қазақстанның энергия жүйесін кішкене өзгерту керек болады. Қалыптасқан жағдайға байланысты. Оның ішінде жаңағы күннің де энергиясын қолдана білу. Көмір болса, көмірдің ішінде көмір химиясы бар. Мен өзім осыдан бірнеше жыл бұрын мысалы Курчатовта болдым. Курчатовта ұлттық ядролық орталық бар. Сол ядролық орталықта қазір үлкен арнайы құрылғылар бар. Сол құрылғыларда термо ядерлық синтез деген энергияның түрі бар. Ол ең сарқылмайтын, сарқылмайтын өте арзан энергияның түрі дейді. Алыстау секілді ол. Бірақ алыстау секілді әлі. Ол әлі алыстау секілді, бірақ эксперименталды түрде бізде Қазақстанда, Курчатовта осы термоядерлық синтезді шығаратын арнайы реакторларға материалдың жаңағы сараптамасын жасап жатыр. Материалдарға жаңағы зерттеулер жасап жатыр. Сонда біздегі Қазақстан, мысалы ол қазір, мысалы термоядерлық синтезді айтатын болсақ, бір секундқа жетпейді оны жаңағы синтезді ұстап оны. Қазір бірақ та Франция ғалымдары, Япония ғалымдары, Қытай ғалымдары барлығы осы мәселені зерделеп жұмысты осы бағыт бойынша күшейтіп жатыр. Мүмкін 10 жылдан кейін, 15 жылдан кейін осы энергия түрі де дамиды. Мұнда енді Қазақстанда Қазақстанның қатысы бар деп айтқым келгенде, мысалы әлемде мысалы волновой энергия деген бар. Мысалы кейбір толқындық энергия. Жел станцияларын, күн станцияларын мұхиттың үстінде салу. Сосын оны қалаларға жеткізу деген сияқты. Әртүрлі шешім көп. Бұл осы шешімнің барлығы қаражатты талап еткенмен де адамзаттың болашағы үшін бәрібір керек. Энергия тұтыну деңгейі жылдан жылға бізде бәрібір көбейеді, технология дамиды. Біз өзіміз күнделікті енді баяғыда бір телефон болса, қазір 5-6 телефон бар. 5-6 құрылғыға дейін біз тұтынып отырмыз. Сол себепті бұнда енді энергетиканың болашағын әр тарапты қарастыру керек. Арамызда жаңа бір қосқыңыз келді ғой деймін. Жалпы мынандай нәрсе айтып кетейін деген. Бұл жерде здравый смысл дейді ғой. Соны қолдану керек. Қисынсыз. Екіншісі ол экономикалық тиімділікті қолдану керек. Жақсы. Мен бір келесі сұраққа көрсем деп едім. Біз енді мына жасыл энергетикада жиі айтамыз жаңағы сарқылмайтын болу керек, табиғатқа әсері минималды болу керек дегендей. Бірақ бәрі де айта кетсек, біз енді жасыл энергетика қарсы емеспіз, бірақ қандай мысалға кері факторлары бар қоршаған ортаға. Мен мысалға осы тақырыпқа дайындалған кезде байқағаным жел турбиналары қатты құрғатты деп айтады, иә, мысалы. Жаңағы неде жердің ылғалын көп тартады дейді. Немесе аң құстарына әсер етеді деген секілді түрлі факторлар болуы мүмкін. Жалпы жел энергиясын жаңағыдай алған кезде жел электр станцияларының негізгі кемші тұстары ол жерде жаңа үлкен жаңағыдай дыбыс несін жарып өтеді. Сол кезде сол жанындағы халыққа қатты денсаулығына кері әсер етеді. Сол себептен қарасаңыздар жаңағыдай Европа елдерінде басқа елдерде көбінесе жаңағы теңіздің жағасында мұхиттың ортасында яғни адамдар тұратын жерден алыстау жерге салынады. Яғни бұл мәселені шешу үшін де түрлі жаңа конструкциялар бар. Бұл жаңағыдай осы дыбыс жағын реттеу мәселесі бойынша. Ал жаңа күн энергиясына көбінесе үлкен аймақты талап етеді, жаңағыдай үлкен ауданның болуын. Яғни оны біз әрдайым ұлғайтып отыруымыз керек болады. Ол кезде де ол ары қарай ұлғаюға мүмкіндік болу керек ол жердің. Жалпы осындай кемшілік тұстары бар. Яғни оның жаңа ресурстарының азаюына байланысты жаңалап отыру керек. Сондай кемшілік тұстары бар. Яғни әр жердің өзінің жаңа плюс минус бар ғой. Яғни негізгі кемшілігі бұл ауа райына тәуелділігі болып табылады. Яғни қалған электр жаңа дәстүрлілігін қарасаңыз, яғни қысы жазы тұрақты жұмыс жасайды. Ал бұл жерде осындай жаңалдегі ең жаңалдегі кемшілік осы болып тұр. Бағдарламаның негізгі мақсаты қосымша өзінің жалпы сана, жалпы осы көрермендерде жалпы осы неден тұрады, жалпы осы біз қалай пайдаланамыз электр энергиясын, жалпы қандай түрлері бар, яғни соны былай түсіну керек деп ойлаймын. Сол кезде жаңағы халықтың осы бағыттағы жаңағыдай сауаттылығы артады. Яғни біз неге ол себептен бірден өтіп кете алмаймыз, бізде не үшін ондай кемшіліктер бар, яғни біз қалай оны жоямыз. Яғни осындай азаматты ғой бәрінде қалыптасу керек деп ойлаймын. Сол кезде жалпы осы тиісті заңдардың қабылдануы бойынша да осылардың бәрі әсер етеді.
жаңа біздің жаңа сауаттылығымызға осындай бағдарламаның өте әсері көп деп ойлаймын. Мен сол себептен бізге ретретмен түсінген дұрыс шығар деп ойлаймын. Мұхтар мырза. Бұл жерде қосып өтетін жайт меніңше бұл айтып отырмыз кері әсерлері ол желдікін айттық, күндікін айттық және енді судікін айтсақ, егер де мысалы гидротехника бөлігінен енді мен технар емеспін, бірақ та су мәселесі бойынша су жүйелерін басқару жүйесіндегі мысалы егер де салынған су қоймалары ол ағып жатқан өзеннің ағысына кері әсер етеді. Соның айналасындағы су көлеміндегі балықтар дейміз тағы да, соның айналасындағы су қоймаларының ары қарай ұлғаю сияқты кері әсерлері де бар. Үлкен аумақты басып қалады да. Экожүйеге кері әсері мүмкін. Сондықтан қазіргі кезде көп адамдардың айтуынша ол әсіресе ғылыми тұрғыда кіші гидротехника немесе кіші су электр станцияларын салған тиімдірек болып отыр. Және бірнеше не каскадты салған. Бірнеше каскадтық, иә, су электр станцияларын салған. Енді талқылауымызды қорытындылай келе бір сұрақ қойсам. Әрине енді біз болашақта ешкім былай 100% болжай алмайды. Бірақ енді маман ретінде өздеріңіз ойларыңыз алдағы 15, 20, 30 жылда осы альтернативті емес жасыл энергетиканың даму қарқыны қаншалықты жылдам болады? Менің ойымша бұл бағытта қазір инновацияда технология дамиды. Бүкіл әлемдік банктар, даму банктарының барлығы көмірден жасалатын көміртекті жобаларға қаржыландыру бойынша соған толығымен тыйым салынған, тек қана жасыл жобаларды жаңағыдай қаржыландыру бойынша жоспарларды анықтаған. Одан бөлек әлемдегі қаржы жүйесі, энергетика жүйесі, инвесторлардың талаптары барлығы осы жасыл экономикаға тікелей бағытталған. Максималды түрде қоршаған ортаға өзінің әсерін төмендету, көмір қышқыл газын төмендету. Бұл бағытта жұмыс менің ойымша жалғастырады. Және де біздегі 10 жылдық, мен осы салада 10 жылдан артық жұмыс істеп жатырмын. 2011 мен 2024 мен салыстыра аламын. 2024 пен 2030-да мүлдем басқаша болады деп ойлаймын. Жақсы, көп рахмет. Қосарыңыз? Басқа шанс жоқ та. Альтернатива жоқ дейсіз ғой. Балама жоқ. Сондықтан біз оны қарқынды дамыту керек. Біз басқа неміз жоқ. Әйтпесе біз енді любой экономиканы былай қарасаң, сен сыртқа сататын затыңнан сатып алатын затың көп болса, ол мемлекет, я болмаса ол семья мысалы банкрот болады да. Сондықтан біз сататынымыз енді заттарымыз белгілі ғой, сол шикізат қой. Енді оған қосымша салық беріп сонда жаңағыдай шарттары өзгеріп жатса бізге өте тиімсіз болады. Сондықтан біз амалымыз жоқ, біз сол энергетикалық жаңағы жасыл энергетикаға өту керекпіз да, экономикаға өту керекпіз. Жалпы бұл бағытта яғни бізде сұраныс бар, дамуымыз керек. Енді қалай даму керектігін жаңағыдай менің ойымша біз нақты қадамдар қабылдауымыз керек. Яғни бұл жерде бірнеше кешен түрде қабылдайтын шаралар бар. Яғни бұл жерде біз сырттан құрал сайман алып келмей, жаңа сырттың мамандарына тәуелді болмауымыз керек. Сол себептен өзіміз мамандарымызды дайындауымыз керек. Өзіміздің өнеркәсіп орындарында осыны игеруіміз керек. Яғни сырттан келетін технологияны осы жерден жаңа жергілікті жаңалдегі локализация болу керек. Сондай қадамдар қабылдауымыз керек. Сол кезде бұл ертең дамыған кезде біз соған ары қарай өзіміз алып кететіндей әрекет жасауымыз керек деп ойлаймын. Яғни өндірісті де өзімізде жасауға тырысуымыз керек. Яғни сырттан келетін технологияға осы жаңағыдай отандық өндірушілермен бірігіп бірге жасауын талап етуіміз керек. Яғни жалпы осындай көптеген сұрақтар бар. Яғни осы сұрақтардың бәрін дұрыс қою, дұрыс шешу арқылы біз осыған жеткеніміз дұрыс деп ойлаймын. Өйткені бұл міндетті түрде жасалатын жұмыстар. Яғни бұл сұраныс болғандықтан сұранысты біз қанағаттандыруымыз керек. Яғни осы бағытта осылай даму керек деп ойлаймыз. Яғни сол бағытта барлығымыз жұмыс жасауымыз керек деп ойлаймын. Бірлігі. Рахмет. Енді менің ойымша бұл келер жылдарда, одан арғы жылдарда да, келесі 10 жылдықта бұл өте актуалды тема болып тұрады. Егер де халықаралық мысалы сыртқы саясатты қарап отқанның өзінде бұл мемлекетаралық қатынастардағы белгілі бір траекториясы бар алмақ. Яғни бұл жасыл экономика, жасыл энергетика деген баламалы энергетикаға көшу немесе климаттық өзгеріс, көміртегінің азаюы сияқты темалар бұл бізде қазір өте
талқылаудағы темалар. Бұлар одан ары дамы береді. Енді айтып отырмыз, және халықаралық банктер грант беріп жатыр. Немесе мемлекеттерге жекелей бір қаржылай көмек көрсетіп жатыр. Я, олар көрсетіп жатыр, бірақ басқаша туындайтын сұрақ бұл грантты қолданғанда әрбір грант алушы осы өзінен кейін қаншалықты тұрақты энергия көздерін қалдыра алады. Немесе ол қаншалықты тұрғыда осы берген жобасын ары қарай алып кете алады деген сұрақта болу керек. Жақсы, тиімділік мәселесі дейсіз. Жақсы, пікірлеріңізге көп рахмет. Өте тұшымды ойлар болды. Жеке өзіме ұнады өте қатты. Мен ойымша көрермендерге де өте пайдалы болды деп ойлаймын. Біздің бүгінгі тақырыбымыз, талқылауымыз. Хабарымызды қайталап Абай ТВ-дің YouTube-тағы арнасынан немесе abaytv.kz сайтынан көре аласыздар. Көп рахмет сізге.